Шығыс Қазақстан облысында үш адам суға кетті. Барлығы да рұқсат етілмеген жерде шомылған. Қайғылы оқиғаның бірі Семей қаласының маңында болған. Демалуға келген 22 жастағы жергілікті тұрғын жағадан алысқа жүзіп кетіп, кейін қайта алмай қалған. Құтқарушылар оның денесін 3 метр тереңнен тауып алды. Ал 14 жастағы жеткінші қыз Бобровка саяжайы маңында суға кеткен. Жағалауға тынығуға келген отбасы марқұмның қалай батып кеткендігін байқамай да қалыпты. Тағы бір қайғылы оқиға Өскемен қаласы маңында тіркеліп отыр. 20 жасар бозбалада саяжай маңындағы арнайы жасақталмаған орында суға кетіп көз жұмды. Семей Көкентау бағытындағы тас жолы бойында КамАЗ Шансиман автокөлігі отқа оранды. Жалын қозғалтқыш тұсынан басталып, дөңгелектерімен жүргізуші кабинасына да көшкен. Оқиға орнына жеткен өрт сөндірушілер төтенше жағдайдың қауіпсіздік ережелеріне ат үсті қарағаннан болуы мүмкін деп топшылап отыр. Мұндай дерек көрші ауылында да орын алған. Бұл жолы УАЗ автокөлігі өртенді. Аптап ыстықтың салдарынан далада да өрт өршіп тұр. Шығыс қазақстандық құтқарушылар күніне 15 рет жалын ошағын сөндіруге шығады. Соңғы тәулікте Бесқарағай, Абай, Үржар, Аягөз бен Көкпекті аудандарында от шығып, тілсіз жау 300 гектар жерді шарпыған. Павлодар облысында құтқарушылар Усолка өзенінен 22 жастағы тұрғынның денесін алып шықты. Ол рұқсат етілмеген жерде шомылған. Тағы бір қайғылы оқиға Ақсу селолық округінде болды. Ата-анасын қарауынсыз қалған бір жасар бөбек ыдыстағы суға құлап тұншығып қалған. Шекараш ауылындағы үйлердің бірінде 2020 жылы дүниеге келген бала тұншығып қалған. Ол ішінде су толтырылған 10 литрлік ыдысқа құлап қайта шыға алмай қалыпты. Екпе салдырғандығы туралы жалған құжат саудалағандар ұсталды. Қостанай қаласының 27 жастағы екі тұрғыны әлеуметтік желіде қажетті анықтама әзірлейміз деп жарнама жасаған. Екпеден бас тартып, жалған құжат аламын деушілер де көп ұзамай табылыпты. Қаражатын алдын ала екінші деңгейлі банктердің біріне аударған жәбірленушілер жер сепап қалған. Шамамен 300 мың теңгені жымқырған күдіктілер ешқандай құжат бермеген. Қазір полицейлер бұл дерек бойынша тергеу амалдарын жүргізіп, заңсыз жолмен ресми анықтама алмақ болған тұлғаларды да анықтауға кірісті.